Клиенттер көп пе? Клиенттер қазір очередьте тұр. 20-сы бастап кетті. Істеп жатыр, да? Бәсекелес жасап жатырмын деп қорықпайсың ба? Неге бәсекелес дайындап жатырсың? Нарық бәрімізге жетті. Айына 1 миллион теңге тауып отыр. Айына 1 миллион емес, мен осы 16-сына кетейін, мен миллионнан астым міне. Сапасына қаншалықты жауап бере аласыз? Гарантия бере аламын. Қанша? Қанша гарантия кересіз? 30 жыл деп айтады бізде енді, ағай айтады. Ағайдың 30 жыл болса, менің 40 жыл. Менде орып көрсетсең, көрсетемін жерге мен анық. Осылай мақта сапасы бізде. Қазақстанда бұндай бизнестің түрі жоқ. Солар кәдімгі Германияға жіберіп жатыр. Мынаны маманның өзі кепілдік беріп ажырата алмайды. Армысыздар, құрметті Бизнес таңдау каналының және Нұрсила каналының көрермендері. Кәсіп жоқ, кәсіпкер, бизнес жоқ бизнесмен, елге бизнес жасауды үйретіп жүрсің, өзің кәсібің қайда деп маған сын айтушылар көп болатын, мен соларға рахмет айтамын. Ренжімеймін, неге деген кезде. Шындығында да мен өзім 25 жылдай кәсіппен айналыстым, түрлі өндірістермен. Бірақ кейінгі жылдары барлық фокусымды, сол жинаған тәжірибемді адамдарға үйретуге, өндірісті қалай жасау керек, қызмет түрін қалай ашу керек, сауданы қалай жасау керек дегенмен айналысқанмын, күндізгі фокусымды салып. Бірақ сол сөздер маған қамшы болды да, мен қайтадан өндіріске келдім. Өндіріске келген кезде мен мына үйдің сыртын әрлейтін ең соңғы бір шыққан материал, фибра панель дейді, соны өндіруді таңдап алдым. Неге деген сұрақ туады. Неге дегенде мен алдымен кәсіби кәсіпкер ретінде растущий сегмент рынка дейді ғой. Өсіп келе жатқан нарықты таңдаймын. Өйткені мен не нәрсе жасаған кезде бір шағын азынаулық жасағым келмейді, үлкен бір көлемді жасағым келеді. Мен ет комбинаты болсын, жиһаз фабрикасы болсын, бәрінде осындай үлкен бір көлем болашағы бар кәсіппен айналысайын дедім. Бұл енді құрылыс саласы кризиске ұшырамайтын сала. Мына оқу саласы, тамақ саласы, медицина кризиске ұшырамайды. Кризис бар ма, жоқ па, ол бәрібір сұранысқа ие. Сондықтан өмір тоқтамайды. Тіпті соғыстан кейін де мына Украинада қазір үй салу көбейеді. Қазір де Қазақстанда әсіресе былтыр үй салу Алматыда өтті. Рекорд болды. Бұрын соңғы салынбаған үйлер салынып жатыр. Қазір де салынып жатыр. Сол саланы мына өзімнің шәкіртім Шалқар екеуміз бірігіп аштық. Шалқар менің серіктесім. Осы компанияның Азия панелді қойдық. Әріптес. Ал менің міндетім жалпы компанияны басқару, стратегиясын жасау, экономикасын есептеу, ал бұны өндіру және бұны орнатып беру Шалқардың мойнында. Шалқар, мынау сенің келесі объектің ғой. Иә, қазір бұны тасы да өзімдікі, бұны под ключ келіскем, аяғына дейін өзім апарамын. Жалпы қазір сұраныс қалай? Клиенттер көп пе? Клиенттер қазір күннен күнге артуда. Қазір қызығушылық білдірген 100-ден астам клиент бар. Күннен күнге көбеюде, тізім очередьте тұр. Мынау қанша квадрат? 250 квадрат. 250 квадрат. Егер бұның астындағы жылыту қабығымен, пенопластпен болғанда 4300 теңге, сонда бұл миллион теңгеден астам нәрсе ғой. Екі мынаның 2,5-3 миллионға жуық ақша кетіп жатыр. Ана неменесі бар? Ол панелі өзімнен, установкасы бәрі. Түгел, да? Енді 3 миллион теңге жұмсайтын адам ол бірден барып бұл бір нан, киім, туфли ала салу емес, импульсивный покупка дейді ғой. Бұл кісілер бізге хабарласады қашан, біреу іргетасын салып жатқандар, біреу қабырғасын салып жатқандар. Солар үйін салып біткенше ойланады, шешім қабылдайды. Қазір бізде 100-ден астам адамдар да кезекте тұр. Енді Шалқар, біз міне қанша шәкірт дайындап шығардық? 30-дан 30. 33 пе? 35-те шәкірт дайындап шығардық. Ол Алматыда да бар, қаскелеңде де, Қазақстан түкпір-түкпірінен де бар. Енді сен де осы жерде акционерсің, осы компанияның иесісің ғой. Өзіңе бәсекелес жасап жатырмын, тудырып жатырмын деп қорықпайсың ба? Неге бәсекелес дайындап жатырсың? Клиент көрермендерге айтып кетші. Бұл нарыққа жаңадан келгендіктен, бұдан Қазақстан бұдан бос деп айтуға болмайды. Нарық бәрімізге жетеді. Бір цех өзінің маңайындағы бір райондыға не қамтамасыз етеді. Өзі әдетте бір үйге орташа есеппен қанша квадрат кетеді? 200-250. Аха, 250. Біздің шәкірттеріміз енді кішкентай цехтан бастап жатыр ғой бәрі, да? Иә. Күніне қанша? 50 квадрат. Күнделікті. Күнде сонда күнде бір. 4 күнде бір үй. 20 күнде 5 үй, 28. Ал кеткенде бір айдың ішінде бір 7-8 үйге ғана жасап шығарылады. Солай ғой, да? 50 квадрат. Ал енді ана күні ынтымақта болдық, осы қаскелеңнің өзінде қанша үй салынып жатыр деп ойлайсың? Енді мына қаскелең ескі ауыл ғой, ана жаңадан Алматының шет жағында жаңадан салынып жатқан үйлердің
90% жаңа үй райондар бар. Олардың 90-80% осы біздің клиент. Қанша үй бар со мысалы бір микрорайонда? Өте үлкен, Алматы енді үлкен, өте үлкен не ғой? Бір районда жоқ дегенде бір кішкентай мысалы, бұрындайдың ар жағында кастингта бір районда кастингта бір жоқ дегенде бір 500 үй бар шығар. Сол 500 үйді қамтамасыз ету үшін қаншама цех керек, да? Иә. 500 үйді Алматыға бір компания бір жазда бір 30 үй десек, 50 үй салса, бір 10 цех болса, біз неге адамдарды үйретіп жатырмыз дегеніміз, сол бір аудандағы салынып жатқан үйге оны термопанель жасау үшін кемінде 5-6 10 шақты цех керек екен. Енді қазір үйдің сыртын қаптайтын жалпы осыдан басқа қандай-қандай түрлері бар қазіргі заманауи мүмкіншіліктер. Қымбатынан бастасақ, натуральный травертин, ол Қырғызстаннан, Ираннан келеді. Одан оның бағасы, оның квадраты сатылып тұрған бағасы установкасы мен 30 мыңға таяйды. Квадрат метріне біткен. Мынау мысалға 10 мың теңгеден болатын болса, ана 30 мыңға таяйды. 3 есе қымбат, да? 3 есе қымбат. А одан кейін? Одан кейін бұны облицовочный кирпич. Қызыл кирпич, да? Қызыл кирпич. Соның жұқасы бар, тоже тоғы қапталған. Онымен де қаптау ол қымбатқа түседі. 25-30 мың арасында түседі. Үшінші варианты Мюнхен. Мюнхен ол үйдің сыртына дайын замес. Сылақпен, деді. Сылақпен, сылақ деп айтуға болады, сол сылақтың светімен. Ерекшелігі ол мынадан арзанға түседі. 7-8 мың, да? 7-8 мың теңгеге барады. Бірақ түсіп қалады. 5-6 жылдан кейін түсіп қалады. Көп осы Мюнхенді толықтай істеген адамдардың 70-80% түсіп қалады. Және де оны үйдің былай бағасын құнында түсіріп жүреді ғой. Иә, мынамен салыстыруға болмайды. И төртіншісі мынау термопан. Осы арзан емес, қымбат емес, ұзақ сақталу уақыты енді 50 жыл емес, 30-40 жыл тұрады. Бір квадрат метр қаншаға түседі? Материал орнатумен. Қуат ключ иесіне таспен сатып алғанда, установкасымен сатып алғанда 10 мыңның маңайында, да? Маңайында. Утеплениесі болатын болса 9 мыңнан, утеплениемен 11-12 мың. Енді бұны мына қызыл кірпіш түрі де бар, оның кейін ана травертин сияқты түрі де бар, да? Бұның ерекшелігі, құрметті көрермендер, неге бұнымен үйлеріңізді, егер үй салып жатқан адамдар болса, әлі мен сіздерге айтатын едім, үйді жылыту қабығымен, мына пеноплекспен қаптамай тұрып, сыламай тұрып, әрлемей тұрып, түгел материалдармен танысып алыңыз. Санаңыз экономикасында. Травертин жаңа айтты 30 мың бір квадратына шығады. Қызыл кірпішті 25-30 мың теңгенің маған шығады. Мюнхенді жасасаңыз 8 мың теңгесін шығады. 7-8. Ал мына фибропанель, мына термопанель деп айтады. Мен біздік Азия панель бәрі бір нәрсе. Бұл сол 9-10 мың теңгенің маңайында шығады. Салыстырып барып жасаңыздар. Менің ойымша, енді мен ұзақ жыл менде өндірісте, құрылыста жұмыс істедім. Мен ойлаймын, салынып жатқан үйлер қазір 90% осымен қаптайды. Бір ақшасы көп, бір 10% адамдар жаңағы натуральный травертинмен қаптайды. Неге десеңіз, бұны сыртынан өзіңіз қараңызшы, кірпіштен, болмаса травертиннен ешқандай ажырата алмайсыз. Ал енді бізден үйреніп кеткен шәкірттер көбінесе сен ғой үйретіп жатқан. Мен экономикасын, маркетинг жағын үйретемін, бірақ өндіріс, соның қырсырын, қандай станоктар, қандай материал алу керек, оның бәрін шалқар үйретеді, қалай орнату керек, мынаны установка жасау керек, қалай бояу керек деген. Солардың аяқ алысы қалай? Мен көп бақылай алмай жатырмын. Мен бізде бір 35 адам оқыды. Оның нақты 20-сы бастап кетті. Бір айдың ішінде, да? Және қалғаны түрлі себептермен енді бастаймыз. Және отпуске шығып жатқан, жұмыстан шығып жатқандар бар, ақшасын жинақтап жатқандар бар. 20 адам бастап уже істеп жатыр, да? Үйіп, установкасымен өндіріп, установкасымен қойып жатыр. Тамаша, енді соған дәлел болу үшін бізден келіп оқып кеткен адамдардың сол өздерінің пікірлерін естейік. Қыран кәсіпкерлер, міне үйімізді шығарып бастадық, құдай қаласа. Әуелі Алла, қалай берсе мына Шалқараға, Ахметтерға арқаларыңызды. Бастадық міне өнімді. Осылай болып отыр. Ассалаумағалейкум ағайын. Біз Жамбыл облысы Мойынқұм өңірінен боламыз. Осы 4-ші потоктың оқушыларымыз міне 1-ші өнімімізді бастап көріп жатырмыз. Шалқар бауырымызға рахмет, біраз тәжірибелерімен бөліскеніне. Гипспен жасалынғандай болып мына өнім. Еті тегіс әдем шықты.
цех алып отырм. Мен сол жерге аренда алам. Кислота құйып қоятын суым, вибростол бәрін дайындап отырм. Бұйыртса ертең жігіттер келеді, құдай қаласа. Бастайды құдай қаласа. Осы бір екі күндікте. Ал барлықтарыңызға сәттілік. Ассалаумағалейкум, шақырмыза. Қалыңыздалай. Міне сізден үйреніп келген кәсібімді бастап, фасадный панельді үйреніп болып, мен өзім шығарып жатырмын. Бұл бизнестің неге мен болашағы бар деп айтамын, зор да. Неге мен үйретіп жатырмын? Өйткені енді біреудің ақшасын алғаннан кейін қазақтың сөзі бар ғой, малым жанымның жанын арым садағасы деп. Арсатпау керек ақша үшін. Соның кейін бастың амандығы астың адалдығы дейді. Асың адал болу үшін сен саған ақша төлеген адам риза болу керек. Ал енді бізге келгендер сол қанша 1 миллион 200 мың теңге ақша төлейді. Біз толық подключ. Мына үйді қалай подключ, оларға да подключ жасап береміз. Өйткені бүкіл маркетинг, экономика, технология, құрылысы, сайты на дейін, бүкіл етіне дейін, түгел 15-тен артық біз дүние береміз. Ең бастысы біз мысалы цехтің планын береміз, содан кейін шикізатты қалай алу керек көрсетіп береміз, қайсысын қанша қосу керек екенін көрсетіп береміз, содан кейін станоктарды қай жерден қандай станоктар алу керек екенін түгел көрсетіп береміз, содан кейін пайда зиян қалай есептеу керек, маркетингті қалай жасау керек, жарнама материалдарын дайындап береміз, буклетін дайындап береміз, сайтын жасатып береміз, содан кейін бухгалтерияны қалай есептеу керек екенін көрсетіп береміз, содан кейін бюджеттің түгел формасын береміз, содан кейін CRM дейді, клиентпен сөйлесуге керек CRM системаны береміз, онымен қоса клиентпен қалай оның күмәндарын қалай жабу керек сонда беремін, соның кейін бір чатта бәрін жинап қойып отырсыңдар да? Иә. Енді әртүрлі сұрақтар шығады, бәрін талқылап, әр қаладан бәрін талқылап, бір-біріне кеңес беріп айтып отырады. Алатын жерінен шикізатына дейін, және болып жүргіне дейін, қай жерден қандай оптовый бағамен бәрін сұрақтарына жауап беріп отыр. Мен де ат шатқанда санда кіріп жауап беріп отырам, мен түгел бақылап отырам. Енді 70-80% шалқар жауап беріп отырады. Мысалы, кеше экономикасын, себестоимостьті қалай санау керек екенін жайлы, пайда зиян қалай есептеу керек екенін жайлы сұрақтар болды. Мен нақты машинамен келе жатып сұрақтарын жауап беріп тастаймын. Соның кейін жалақыны қалай төлеу керек, квадратына төлеу керек па, жоқ, оклад төлеу керек па деген сияқты сұрақтар туындайды. Тағындай сұрақтар жиі туындап жатады. Өте көп енді әр қаланың мысалы құмыда және сементіде бөлек, соның бәрін қанша қосу керек, қайсысын қалай алу керек, себестоимостьін шығару, кейбір қалалардан таба алмай жатады, пластикатор, фиброволокно деген таба алмай жатады. Енді ол кішкентай дүние, осы Алматыдан тасиды деген сияқты сұрақтардың өте көп. Установкасы және шовына жағатын краскының арзан қымбаты, болттың ұзын қысқасы стенаға байланысты. Қысқасы біз в режиме онлайн үнемі WhatsApp-қа жазады, не бір-біріне сұрақ жауап береді, не болмаса шалқар жауап береді, не болмаса мен сол сұрақтарына нақты жауап беріп отырамыз. Бұның керемет артықшылығы айналдырған енді бір 50 квадрат шығару үшін қанша ақша керек? Бүкіл материалына неменесіне цехіне бастап кетуге 2 миллион. Құрметті көрермендер, біз Ақсу ауданындамыз. Ахметбек Нұрсейіл ағайымыздың осы бизнес моделін алып, оқып, қазіргі таңда өндіріп жатқан Бақият ағамызға қонаққа келіп отырып, енді нәтижесімен сіздермен бөлісін. Аға, жалпы қалай болып жатыр қазір? Қанша өндіріп жатырсыздар? Қазіргі күнде бір 50 квадрат өндіреміз. Сұраныс заказдар бар бізде. Қазір мен үш үй қаптадым. Жүмін жерде бір магазин қапталды. Негізі қай бір сәтте шешім қабылдадыңыз болды, осы кісіден оқу керек екен деп, осы бизнесті? Мен бұны өзім үй салайын дегенмін, сол кезде бұл сыртын қаптауды қалай қаптау керек, бұны білмей жүргенмін. Сонда Ахмет ағаның YouTube каналын көріп, соны бірден шешім қабылдадым. Оқу үстіне үйреніп, бұны шығару. Негізі бұны мен бизнес емес болатын ойлағаным алдында. Сол осындай жақсы нәрсені көріп, мен бизнеске Ахмет аға бізді жол көрсетті, бізге бастауға. Көрсе аламыз ба? Не өндіріп жатсыз, қанша өндіріп жатсыз, цехіңіз қандай? Мына жақта біз көріп отырмыз, мына кептіретіндер. Иә, мына кептіретін Ахмет ағаның айтуы бойынша бізде мына жер кептіретін пештер бар, 30 градус, 40 градус, осының ішінде кешкісін қойып пеш қосамыз, осында бәрі кептіріліп, таңертең бізге дайын мына жерді ағытып, мына жерді жинаймыз барлығын. Содан бұл жерде өнім дайын болады, клиенттер осы жерден көреді, ұнап бәрі әкетіп жатыр клиенттер. Біз бизнес модель сатқан кезде ағай айтқан болатын, барлығын кәдімгі миллиметріне дейін көрсетіп береміз деп. Солай болды ма сабақта? Барлығын толық түсіндіңіздер ма? Иә, солай болды. Бізге оны ғой, бізге қалай сату керек, қалай клиенттермен сөйлесу керек, бәрін бізге тәптіштеп үйретті бізге ол ағайға. Біз ризамыз. Қанша квадрат метр қазір уже өндіріліп қойған мына жерде? Қазір мына жерде дайын тұрған 100 квадрат өнім бар мына жерде қазір. Сапасына толыққанды жауап бере аласыз, иә? Сапасын мен қазір менде ұрып көрсетсем көрсетемін жерге мен. Жақсы, кеп көрсек қалай? Қазір мынаны көрейік. Қазір мынау шашылып кеткен жоқ, көрдің міне, шынап кеткен міне, бөлек бөлек түсіп қалмайды мына мықты міне.
Мен каждый сетка арматура бар. Көрдүңүз бе? Мына шашылып кеткен жок баары. Осылай мақта сапасы бізде. Қаншалықты қиын екен негізі осы бизнес байланысу? Бұл бизнеспен айланысқан адамның өзі өзінің жылайнасына байланысты. Стейн деген адам, любой адам істей алады бұны. Ахмет аға қалай көрсетті, солай істей алса, істей алады. Көрсеткен кезде сіздің көңіліңізден шықты ма? Сабақтар қалай болды? Жалпы не түсіндіңіз? Нені қате жасап жүрсіз деген сияқты өзіңіз өз тарапыңыздан? Мен Ахмет ағадарының сабақ алғанда өте қуаныштымын. Ол кісілердің көңілінен шықты бәрі. Көрсеткені, сыйлыққа барды. Қанша қосады, анадан қанша қосады, бәрін грамм-грамм ішімізге көрсетті. Сөздің бизнес жоспарын бәрін бізге өзі қазіргі дейімізде YouTube-пен, WhatsApp-пен сөйлесіп отырады бізге. Қазіргі сатуды үйретті ме? Сатуды үйретті, клиентпен сөйлесуді барлығын үйретті, барлығын. Не керек, бұл жұмысқа не керек, соның бәрін үйретті бізге. Табыс қанша болды? Табыс қазір осы айдың басында миллионнан асты барады бізде. Еще мында бұршатқа сұрады, соны бұршатқа шығардық біз қосымша болған. Көбісі бізге бүйтіп айтады да, клиент жоқ деп айтады. Тіпті олар үлкен Шымкент қаласынан болсын, Ақтау, Атыраудан болады. Сіз енді Ақсу ауылында былай айтқанда, аудан ғой мынау? Талдықорғаннан 150 км алыста орналасқан ауданнан осылай айына 1 миллион теңге тауып отыр. 1 миллион ол шамамен ғой, нақты айта аласыз ба? Айына 1 миллион емес, мен осы ай бастан бүгін 10 неше, бүгін нешесі? 10. Бүгін нешесі? 14-ті. 14. 16-сы. 16-сы неге дейін мен миллиондан астым міне. 16-сына дейін ба? 16-сына дейін. Бірінен бастап мен жарнама шығарып содан бастап міне. Енді бұл енді тағы да әлі уақыт бар ғой. Оның ішінен бір 2-3 миллион болып қалар деп ойлаймын. Сұраныс бар. Сұраныс бар пока. Негізі қаншалықты техникасын білген маңызды. Көбісі айтады ғой, мен видеодан көріп аламын да өзім істей беремін деп айтады. Ол мүмкін емес. Оны істесе мен істейтін едім оны. Оны істесе мен істейтін едім, мен істеген видео тұр. Оны көретін болса мынадан қараған енді қорқынышты. Оны оған не болды, несі дұрыс болмады оны? Мен білмеймін ғой, мұнда қосатын нәрселер көп қой. Мысалы оның бәрін мен ашалап айтпаймын ғой, оны қосатын нәрселер бар. Ана жерде біз оқыған жерден үйрендік бәрін. Не қосатын, не бар бәрін үйретті. Ахмет аға қайдан сатып алатын, қай жерде арзан баға, қай жерде не бар, соны бәрімізге көрсетті. Үйретті, бәрін содан бар сатып алдық. Қазір мен мына біреуін шығарып көрейін сендерге. Қандай керемет. Аха. Бұл кебет қанша уақыт кебет қазір? Бұл енді осы жерде клиент алып кеткенше біз бірінші мына жақта кетеді. Бұл айланып келген кейін бір 4-5 күн тұрады бұл. Мен бұны сумен кептірем, күнде су шашып отырам, су. Бұл бетон суды жақсы көреді екен. Су шашқан сен қатай еді екен бұл. Сапасына қаншалықты жауап бере аласыз? Гарантия бере аламын. Қанша? Қанша гарантия керек сізге? Сауда болсаңыз сізге. 30 жыл деп айтады бізде енді, ағай айтады. Ағайдың 30 жыл болса менің 40 жыл. Дұрыс. Ағайдың техникасын мен жасадым деп қойсаңызшы. Иә. Жақсы. Аға енді былай айтқанда кез келген бизнесте шәкірт өте маңызды. То есть енді біз ақыры оқытуды сатқаннан кейін, бизнес модельді ұсынғаннан кейін бізге әрбір оқыған адамның нәтижесі өте маңызды. Біз естіп жатырық, шамамен 50% уже ашып бастап жатыр. Қалған 20% енді сұранысқа, то есть енді жасауға ниет білдіріп жатыр, а қалғаны енді ақырындап бола жатыр. Енді 50%-ның ішіне сіздер кіріп отырсыздар, нәтиже көрсетіп жатырсыздар. Қаншалықты ұсынасыздар осы бизнес модельді оқуға, осы кәсіпті бастауға? Оқыған жақсы ғой енді. Оқу үйреніп істеген жақсы. Бұл бізде ауылда көп, ауданда көп, салып жатқан үйде көп қой, істей берген дұрыс. Көбісі андай айтады, мен қалада тұрамын дейді мысалға. Допустим, Шымкентті алайық. Шымкентте сұраныс жоқ деп айтады. Ол бірінші конкурент көп деп айтады. Екінші, сіз ауылдық жерде жасап, ешқандай шағым айтпай, өз ауылыңызда өзіңіз оның қанша 16 күнде 1 миллион деп айтыңыз. 1 миллион деген былай сума ғой, негізінде нақты қанша таптыңыз өзіңіз? Нақты пайда айтатын болсам, ол жерде осы бүгінге дейінгі пайдам бір 600 мың теңге болған шығар, расходтарын барлығын несін шығарғанда. 600 мың теңге таза пайда деп айтуға. Ең 16 күнде ең аз дегенде мен былай таза шығарып тастағанда 16 күнде. Бұл бизнесті кез келген адам, кез келген ауданда бастап кете алады. Әуел десеңіз, бір әйел адамдар келді. Көбінесе Қытайдан келген азаматтар келді. Бұл заводтан шыққан өнім, заводтан. Өнім европалық стандартқа сай. Енді өзіңіз айтып көріңізші, 2 миллион теңгеге
kalay Avrupa standartına say önüm çıkarıp olup. Bu kerimet ko mine mana önümde uyalmay misalı şetelge satıp olup. Misalı osı Kazakstandagı kazırgı en lider ol Teplastil. Solar kadimgi Germaniyaga jiberip atır. Men basında sengim jok, narnay barıp suradım. Sonda satı bölümünde menin bir tanıstarım istedi eken. Aytım çın men Avrupa'ga jiberip atırsan ba dedim. Ya Germaniyaga jiberip atırmız. Ne yapıp Germaniya bizden alıp jatır desem, bizde sement arzan, kum arzan, jumıs küşi arzan, elektrenerga arzan. Bu Avrupa'da bundan 5 esе кымбат турат дейт. Сондан ошол жерде Европага сай өнүмдү 2-3 миллион теңгеге чыгарууга болот. Неге бу менен айналышуу керек дегенде, бул модульная система. Модульная система деген айталык сиз 50 квадрат өндүрүп жатырсыз. 50 квадрат өндүрүшүн, мынаны өндүрүү үчүн тек гана көбөйтүү үчүн калыптын санын көбөйтүү керек. Болду. Кереметтей бир үлкөн-үлкөн курулуулар керек жок. 50 квадрат өндүрө баштадыңыз. Европалык стандартта 2-3 миллион теңге. Соңен акчаңыз бир аз тауып тажрибе жыйнап алгандан кийин күнүнө 100 квадрат өндүрөсүз. Соңен күнүнө 150 квадрат. Соңен күнүнө 250 квадрат. Соңен 200-300 квадрат, 400 квадрат, күнүнө 500 квадрат, 1000 квадратка дейин сенге акырын-акырын көбөйтө бересиз. Ал энди европалык стандарт, мисалы аяк кийим чыгарам десеңиз, сизге кеминде вложение айтам бир $200,000 акча салуу керек. 50-60 миллион теңге. Болмаса бир кийим тигем десеңиз, тагы бир нерсе өндүрөбүз, европалык стандартка сай бир кийим, бир нерсе өндүрөбүз десеңиз, кеминде бир 100,000-200,000 акча керек. Мисалы, компьютер өндүрөм дейсиз ба, печенье өндүрөм дейсиз ба. А мынаган европалык стандартка сай өнүмдү 1-2 миллион теңге менен баштап кетүүгө болот. Солай го да? Казыр биздин цехтин мүмкүндүгү канча күндү? 300 квадрат. Казыр 300 квадрат да? Арине 300 квадрат биз үчүн аз. Мен айттым ғой, мен бір масштабный бір проект майналысым келеді. Біз қазір бір жаңа бір линия қояйық деп отырмыз. Ары кеткенде бір ай, 2 айдың ішінде жаңағы линияны қазір схемасын, чертежін дайындап жатырмыз. Соны қосқаннан кейін қаншаға жетеміз біз? Күніне 1000 квадратқа. Міне, күніне 1000 квадрат, егер 25 күн істейміз десеңіз, 25 мың квадрат. Бұл кәдімгідей үлкен өндіріс орны болады. Нарық табыла ма? Нарк табылат. Шалкар энди бизге мен аны күн эстедим, башка калалардан да, Актөбө, ана Кызылорда, Батыстан да тапшырыштар берип атыр дейт. Энди мынанын өлчөмүн алуу онлайн жагдайын көрүмөндөргө айткеч. Өлчөмүн алуу бийиктигине энин көбөйтүү, бул энди квадрат менен, бул энди 5-ке 5 тоо салат. Биз менеджерлер эсептеп береди го. Эми жаш кыздар, 18-деги кыздар эсептеп берип отур. Сонун кийин накты кандай мисалы түрлөрү бар азыр мына терезенин. Дал азыр мына пластикага. Классикага мына панел бул энди бул 80% 90% осыдан куралат. Кабыргасына. Кабыргасына. Аха. Одан андагы терезенин жактабы? Мына терезенин жактабыларын салат. Аха. Бурушу болду. Осы классикага жүрөтүн. Аха, бурушу. Онун кийин неменеси ригетасына. Иә, ригетасы энди ригетасын бөлөк. Аха. Аха. Ал ригетасына. А, мына кадимги неме тас сыякты да, натуралдык. Эрге тас бунун. Аха. Ал бояуу? Тасты орнотуп алгандан кийин, бунун шобун жагабыз. Шобун, одан кийин грунт, шоптан кийин. Одан кийин шоптун краскасы, буну пистолетке жашабыз. Одан кийин мына үстүндөгү соңку краска, бул валикпен сүмүн жүрөбүз. А, бул кандай краска? Бул түрктүн витек деген краскасы, бул эң орто сапада. Бунун 8 жыл гарантия берет. Цвет өңдөгүнө жақсы ыстыққа, суыққа шыдайды. Кепілдік беретін жақсы фирманыкі. Соң кейін өзгертіп отыруына болады, да? Иә, бұны бір енді бір 10 жылдан кейін, 8 жылдан кейін бұны только краскілейді болды. Аха, неше свет, неше түс бар? Оны клиентке қалаған свет шығады. Шексіз, да? Шексіз. Сонымен жаңа мақал шығарды мен қазір. Адам көркі шүпірек, ағаш көркі жапырақ, үйдің көркі Азия фасад. Өйткені кез келген адам үй салған кезде маған кезінде бір үлкен кісі айтқан, үй салып жатсаң сатам деп сал дейді. Өйткені шындығында да тағдыр білмейсің ғой, қашан қай жерде тұрады. Мен осы өмірімде бір кемінде бір 10-12 үй ауыстырдым. Сондықтан үй салған кезде мына тұрған жері, бөлмелердің орналасуы және сыртқы әдемілігін ойлап сату керек. Мысалы мынау қазір Мюнхенмен тұратын болса бағасы бір болады, ал мынандай әдемі болып тұрса бұның бағасы кемінде бір 10-20%-ға қымбаттайды. Сондықтан осы үй салып жатқан адамдарға кеңес беретін едім. Үй салам десең, қалай бұны сата алам? Сатуға лайықтап сату керек. Өзің тұрасың әрине, кейін сатуға алған кезде ешқандай қиналмайсың. Бағасы жоғары болады. Жылылық соның кейінде. Тағы артықшылығы осы бірден астына пеноплексис салып, бірақ кетеді.
Енді Шалқар экономика жайлы, өткені қазір осын өндірсем дейтін адамдарды сол мазалайды ғой. Мына 250 квадрат, Өзіндік құны цехқа мөлшермен қаншаға түседі? 1.5 теңге. 1.5 теңге. Ал біз сатып жатырмыз 200 2.5 мың. Сонда енді 800 енді шығынына байланысты, маркетинг шығындарына байланысты 800-ден 1000 теңге дейін де. Сонда бір үйден мөлшермен 250 мың теңге де. Енді жаңадан бастайым дегендер, нөлден бастайын, 2 миллион теңгеге бастайым дегендер күніне 50 квадрат өндіреді де. Мысалы, 30 күн демалмай істесе 1.5 квадрат. 1.5 квадрат та. Сол егер 1000 теңге. Жарым неше үйдікі? Жоқ, 1.5 болса, квадраттан 1000 теңгеге қалса 1.5 миллион теңге. Енді 1.5 миллион теңге деп айтып қояйық. Енді кем дегенде бір 800 миллион теңгенің маңайында әрине клиент бірінен кейін бірі келіп тұрса, баста таба аласыз. Сонда яғни осы цехті ашуға салған ақшаңызды 2 ай, ары кеткенде 3 ай, тіпті болмағанда 4 айда қайтарып аласыз. Мен ойлаймын, дәл қазір Қазақстанда бұндай бизнестің түрі жоқ. Енді қандай кепілдік береміз дегенде, мен жаңа айттым ғой, біз тек қана бір технологияны үйретіп бере салмаймыз. Сайтын, жарнамасын, экономикасын есептеу технологиясын түгел под ключ, бұл енді франшизадан да артық десе болады. Сондықтан бір кездері мына немене жасады ғой, терезелерді. Пластик терезе жасағанда әрбір ауылдыңға дейін цехтар ашылып тұрады ғой. Бұны да әрбір қаладан, әрбір аудан орталығынан бірнеше 5-6-тан үлкен Алматы сияқты қаладан 10-20 тіпті 100-ге дейін цехтар ашылуға тиіс, ашылады да. Егер осыны тезірек ашамын деп үлгерсеңіздер, астына сілтемені қалдырып кетеміз. Міндетті түрде хабарласыңыздар. Бағана келіп істеп жатқан ағайындарды көрдіңіздер ғой. Қызып болғанда көбі осы орысша білмейтін, бизнесінен хабар жоқ біздің Қытайдан келген мына қандастарымыз. Оларда үлкен еңбек сүйгіштік, өз кәсібім болса деген үлкен ниет бар. Соның арқасында солар жасап жатыр. Міне, қазақтың мақалы бар ғой, арзанның жілігі татымайды деген. Болмаса, орыс халқында мақал бар, скупой платит дважды дейді. Енді мына кісілер екі есе артық ақша төлеуге мәжбүр де, өйткені мынаның бәрін сылау үшін қаншама артық қаражат шығарды. Және де тіпті сылаған күннің өзінде де мынау бір түрлі өңі, ана үйге әр беріп тұрған жоқ, үйдің құнын кетіріп тұр, үйді арзандатып тұр. Солай емес па? Сондықтан екі рет шығынға батпау үшін үй салып жатқан адам міндетті түрде бұл үйдің көркі ғой, есептеп салыстырып алу керек. Сондықтан сізге артық ақша шығармаңыз, бізге есептетіп алыңыз дегім келеді. Ал құрметті кәсіпкерлер, қазіргі заманның негізгі қағидасы, кез келген өндіріс орны жыл сайын өнімін жаңалап, жаңа өнімдер шығарып тұрмаса, ол нарықтан шығып қалады. Бәсекелес сығыстырып шықтайды. Бұрын айтады, 50 жылда ел жаңа деп. 50 жылда бір өнім шығарып отырса, қазір 50 күн демей ақ қояйық енді. Бір 4-5 айдың ішінде бір жаңа өнім шығарып тұру керек. Сондықтан бізде осы үрдістен қалмай жаңа өнімдерді шығарып қосудамыз. Оны сіздермен таныстырып отырамыз. Енді мынау қандай өнімдер? Мына кейін қосқан өнімдер ғой. Мынау шеткісімен таныстырайық. Мынаны 3D. 3D? Бұл үлкен сынаға оқып түсіңіз әдемі болып түседі. 3D бұның комплектующий осындай бұрыштарын мынандай оюмен көтереді. Қазақи оюмен де? Қалай айтқанда иә. Енді мен айтқандай айттым ғой, бұл бизнестің керемет қызықтылығы бұл модульный. Көлемінде көбейту үшін жаңа мынадай қалыптарды алып тала берсеңіз болды. Бұрын 50 квадрат өндіріп жатсаңыз, бір айдан кейін қалып алсаңыз 100 квадрат, содан кейін 200 квадрат, 500 мың квадратқа көбейте бересіз. Қосымша үлкен бір қондырғылар алып практически қажет жоқ. Ал жаңа өнім шығарам десеңіз, тек қана мына қалыптарды ала бересіз. Солай ғой да? Иә. Мынау 3D-нің қалыбы да? Мынау? Мынау патравездінің бұрышы. Жоқ, мынау бұрыштары да жаңа қазақи оюмен шығаратын өнімдер. Көрдіңіздер ме? Бұл бизнестің қызығы осы. Өнімді шексіз көбейте беруге болады. Сон кейін мына шығарған өнімің мынау подмрамор да? Подмрамор, иә. Бұның іші негізі құйылған фибробетоннан құйылған. Кәдімгі біздің фибробетон да? Бірақ краскасы технология бойынша подмрамор. Бұл арнайы пистолетпен жасалады, краскасы да бөлек болады. Бұны енді бір ғимараттар жасасаңыз, бір офис, үлкен бір үйлер болса, тура мрамордан ешқандай айырмашылығы жоқ. Мен алғаш көрген кезде осыны қарасам, кәдімгі мрамор. Бүйтіп былай қарасам, енді мамандың да өзі де ажырата алмайды мынаны. Сындырсаң ғана ажыратуы мүмкін, е мынау мрамор емес екен ғой.
Болғанда енді технологияның жетілгені ғой. Енді осыны травертинге деп мынандай сарғып қоюға болады. Сарғатып қою. Сарғып қоясаңыз, ол травертин болып шығады. Ешқандай айырмашылығы жоқ. Енді бұны Чалқарға сізді көрсетіп жерсің. Bunu kalay boyadı. Ol şun mınanday bir kondurğa alu kerek, ha? Ya mana arnayı osı pat travertin, mramırğa. Pat mramırğa? Arnayı pistoletpen arnayı kraskısı, onu arnayı kraskısı osı. Onu ana bizdin klientler ana satıp alğandan keyin mınanı Енді мынау бір патключ болса біз жасап береміз. Біз жасап береміз. Айтпесе, бұны енді сатып алып клиентке сатып алғанмен бір есе расклеймен қалап, сондықтан бізден кеп ала алады. Арендаға. Иә, арендаға бізден алады. Бір үй жасап алғанша, бір екі күнде бояп шығатын шығар. Бір күнде, екі күнде средний бір үй бояйды. Енді кеттік. Мынау кәдімгі біздің фибробетон жасалған. Фибробетон. Қалай бояйтын? Әрине, арнайы краска, арнайы насос. Өзінің компрессоры бар, да? Иә, мынау бір шаш краскілейді мен ала. Бір келіп тұр шашпай. Мынау под травертин жасап отырсың ғой, қазір, да? Сары ма? Бұнда қаталы көп, бұлардың да краскілерінің түрлері көп. Мен сол под травертинді алған шақырсың ғой деймін. Кім қандай алғысы келеді? Иә, қалай сонда? Мынау классикалық кірпішке қарағанда мүлде басқа, да? Бұл иә, бұл пат травертинге, қам натуральный травертин, плот дегеннің өзі травертинге ұқсас қой. Мына арзан варианты дейді, пат травертинге салыстырғанда 3 есеге. Арзаны. Арзаны. А, классикалық кірпішке мынау керегі жоқ. Керек емес. Оны әшейін немене? Оны әшейін болсын. Бұны біткеннен кейін шлифовать етіп шеңгеп керек жоқ. Бұны біз осы цехта да бояп бере аламыз, да? Бояп бере аламыз. Оның кейін аппарат дайын орнатылады. Болмаса, іліп алғаннан кейін, мынау негізі міне екі шуруптың орны бар. Бұл негізі орны орнатылып барып, орнатылғаннан кейін барып краскіленеді. Сонда дұрыс болады. Иә. Ал мына екі қалып аламыз да, мына екі тесігін ондай тесігін жоқ қаламыз. Сол кезде біз қаласа клиент біз краскілеп береміз. Егер басқа қаладан, Ақтаудан, Атыраудан түссіз, дайынның краскіленгенін жібере аламыз. Содан кейін бұны байқап, ол уже орнатқан кезде бұны үстінен орнатпайды. Ол кезде біз астында қалатындай мынаның астынан шығарып береміз. Астынан шығарып, сонымен бекітіп аламыз. Көрінбейді, ішінде қалып отырады, жиналып отырғанда. Міне, егер де құрметті үй салып жатқан адамдар, егер де өзіміз мына пистолетті алып басқа қалада болсаңыз, сатып алып өзіміз бояп аламыз десеңіз, үйтсеңіз де болады. Егер басқа қаладан бізге бояп бер десеңіз, біз бұны бояп кептіріп береміз. Ал егер Алматыда болса, мынаны арендаға алып, орнатып алғаннан кейін, мынаны арендаға алып бояйсыз да, пистолет қайтарып бересіз. Енді оның кейін тағы да бір керемет жаңа өнім бар. Тағы да бір керемет қызық жаңа өнім бар. Қазір сіздермен таныстырамыз. Міне, Шалқар тағы да бір жаңа өнім қосты. Бұның атын мен экотравертин деп атадым. Өйткені әзірге бұны бізден басқа ешкім шығарып жатқан жоқ, солай ғой Шалқар? Эко травертин дейтініміз, ана негізгі травертин Қырғызстаннан, Ираннан келетін, ол жердің астынан қазып алып кесетін ғой енді. Қалай болғанда жерге бір біз оны жер анамыздың табиғатты зиян тигізіп жатырмыз. Эко деген табиғатқа да зиян тигізбейді, адамға да зиян тигізбейді тұрған үйге, бұл экологически таза өнім. Мынаның ішінде не бар? Бұның ішінде сол травертиннің өндіретін жаңағы ұнтағы бар. Травертинді қиған кездегі қалған ұнтақтарды 80% сол құрайды. Соң кейін тағы да? Белый семен, тағы өзінің пигменттері, өзінің химиялық қосылмалары бар. Мынаны маманның өзі, мен осыны бір мамандарға сынатайын деп отырмын. Натуральный травертинді беріп, соң кейін бір кусок мынаны беріп, мен кепілдік беремін, ажырата алмайды, ажырату мүмкін емес. Салмағы, мынаның ұстанысы, сонан кейін мынаның беті мұқият нетілгенде, шлифовать етілгенде, арнайы жасайды, көрдіңіз бе? Мынаның неменесі. Мынандай түсі бар. Мысалы, мынандай. Бұны экотравертин. Бұның бағасы мөлшермен қанша болады? 6000 теңге. Квадрат метр деді. 5950 теңгеден деп қойып отырмыз ғой, да? Ал егер нақты натуральный травертиннің бағасы қанша? Ең арзан сорты 12 мыңнан басталады. Қымбаты? Қымбаты 20 мыңнан 30 мыңға дейін барады, қымбаты. Ал мынадікі содан 3 есе, тіпті кейде 4 есе арзан.
3-4 есе арзан, бирок ажыратуу мүмкүн эмес. Бул биздин жаңы өнүм. Ал энди бизден бизнес модель алып кеткендер, силер бүкүл технология үйрөнүңүздөр. Жаңа биз силерге айтканбыз, жаңа технологияны биз үйрөнүп отурабыз. Канча акча болсо да, бирок сонун жарты баасына, типти 3-тен 1 баасына биз силерге үйрөтүп отурабыз. Өзүбүз мисалы мынаны биз 600-700-500 миң теңге үйрөнсөк, силерге бир 200 миң теңгеге бул технологияны түгөл үйрөтүп беребиз. Ары карай бизден бизнес модель алгандар, биз дал осылай түрлү-түрлү жаңы өнүмдөр Европада, Жапонияда, Түркияда, Ресейде, Америкада кандай жаңы өнүмдөр чыгып атыр, биз сонун үнөмү зерттеп, үнөмү косуп отурабыз. Сонун бизден бизнес модель алып үйрөнгөндөргө биз кошумча сону өзүбүз чыгарган чыгымдын жарты баасына, 3-тен 1 баасына биз үнөмү үйрөтүп бере отурабыз. Өйткөнү биздин максатыбыз Казакстанда ушундай өндүрүш орундарын дамытуу жана мына ассортиментти кеңейтүү. Солай го. Сонымен құрметті Қазақстанда үй салып жатқан ағайын, егерде үйім әдемі болсын десеңіз, үйім жылы болсын десеңіз, үйімнің бағасы нарыққа лайықты қымбат болсын десеңіз, сіз біздің мына өнімдермен танысып алмай, үйіңізді әрлемеңіз де, жылулық қабатымен де қаптамаңыз, сыртын мына сылақпен де сыламаңыз, салыстырып алыңыз. Біз сіздерге кепілдік береміз. Осын есептегенен кейін өзіңіз көзіңіз жетеді. Әлде қайда тез, әлде қайда аз бағаға үйіңізді кереметтей нарыққа сай лайықты жасап аласыз. Ал енді бизнеспен айналысқысы келіп жүрген адамдарға айтатыным, егер сіз бір айдың ішінде әлемдік деңгейге сай осындай бір өнім өндіремін десеңіз, бар жоғы 3 миллион теңге ақша шығарып, онда міндетті түрде телефоныңызды қалдырыңыз. Сізге егжей-тегжейлі түгелдей толық ақпарат береміз. Бұл жаңа басталып жатқан кәсіп, бұл өсіп келе жатқан сегмент, тезірек осы нарыққа кіріп қалуға үлгеріңіз. Біз Қазақстанның кез келген қаласынан 35-тен астам адамдарға осы кәсіп жолы қойып бердік, келесі сіз боласыз. Қырғызстаннан да, ана күні Өзбекстаннан да келіп, осы кәсіпкерлер бізден үйреніп кетіп жатыр. Төмендегі сілтемеге өтіп, осындай біздің өнімдерге тапсырыс бере аласыз. Ал кәсіп бастаймын дегендерге осы сілтемеден өтіп аз уақытта кәсібіңізді жолға қойып аласыз.